Сәлем, сәлем, достар, мен каналыма қош келдіңіздер. Бүгін Аяна мектепке шақырып жатыр. Бүгін бізде 29 август. Андай дайындық болады, өтем ертең бірінші қоңыр, алғашқы қоңырауға ма, 1 сентябрьге бір дайындыққа шақырып жатыр. Үшін бүгін соған бара жатырмыз. Сосын кешегі влогта Аякуш Анелияны 5-ші классқа өтеді деп айтып қойыппын. Комментарияға жазып жатсыздар, 4-ші классқа өтеді ғой, шатасып қалғанмын ғой просто. Сосын мына футболканы жазып жатыр да, бәрі нан кимеңіз, крестик дей ма. Мен соны алып жатқанда мән бермеппін, сіздер айтқаннан кейін қараймын да, мен бұны анау снежок, анау қар сияқты жылтырлақ болып тұрады ғой. Мына жерінен бірдеңе шығыпты. Сондай деп ойлағанмын ғой. Сонымен ойланып қалдым енді, сіздер қайта айта айтқан, онда тұрған еш нәрсе жоқ шығар құрсын. Жазып бітті, кейіп тастайын, енді бір екі рет кейіп тастайын деп. Ана өтектелмейтін матада асығыс осындай кезде алып кие саласың. Қойшы, еш нәрсе қылмайды шығар. Мен снежок деп ойладым, мына жылтырлақ шауып отқан қар деп ше. Ой, как всегда папамызды күтіп отырмыз. Кеше біз пойыздан влог түсіргенмін, мен бүкіл материалдарды өшіріп алдым. Біз ауылға барғанбыз пойызда. Жарада шықпайтын жерде шығыпты. Бүгін бізде жел, барлығымыз шашымызды қаттыға буып алдық, өріп алдық. Аякушты апарамыз да қазір күтіп отырамыз. А жоқ-жоқ, күтіп отырмаймыз. Киім көруге кетеміз ары қарай. Бір сағаттай Аякуш шығам дейінше. Влог бастап жатсам, нағыз жүгіріп келдім. Мама, мен 5-ке өткен жоқпын ғой, 4-ке өттім ғой деп. Мамалар сөйтіп шатасып қалады енді. Енді тұрған еш нәрсе жоқ, 5-ке өтесің ғой, құдай қаласа. Аяқта Алихан өлең айтып жатыр. Аякуш мияқта? Аякуш қазір дайындыққа барады мектебіне, 1-ші класс оқитын қыз. Мектепке асығып жүр, 2 күн ба қалды, 3 күн ба қалды мектепке, құдай қаласа. Аякушты апарып тастаймыз да, ары қарай саған киім көруге барайық. Жемпір ма, джинсы ма? Иә, сен мектепте апайың тастап кетеді ғой сені. Болды, апайыңның айтқанын істейміз, тастай десе тастаймыз, әкел десе әкелеміз сені. Тақпағыңды ұмытқан жоқсың ба? Тәтесі қайталады тақпағын. 1-ші қыркүйек күнімен аңқыған жұпар гүліммен келіп ем қарсы алар мектебім сүйкімді қоңырау үнімен. Молодец. Қолға шықпай енді өтіп. Анелияның соткасының беті кір-кір, соны көрсеткісі келіп тұр. Әне осында айқып ауыстырып қойыпты, осында қыз қойып қойыпты. Түу, әй-әй. Зарядың қанша болып тұр қана? 66. 66. Байпаймен жүреді бұл, мен байпаймен жүреді бұл. Анелияның телефонда не бар деп кейбіреулер сұрайтым, қызық жоқ. Галереясын қараңыздар. Мыналардың бүкілін мен істедім. Мен суреттер. О, қалай істедің оны? Бояйым, боядым. Қай жақтан боядың оны? Көрсетейін ба? Мынадан? Колоринг бук дегендер. Міне, бояп жатырмын. Қазір. Тұрмыс тұрғандарды былай басып бояйын. Ой, бояп жатырмын деп бір әшейін басып шығып жатсың ғой? Иә, басып шығып жатырмын. Сосын сақтала ма сол сосын? А сен өзің қалаған түске өзің бояйсың ба? Жоқ, мына жерде көрсетіліп тұрады өздері. Өзің қалаған түске боя алмайсың ба? Жоқ, бояймын. Ну, шашы қара бол. Шашы қара ма? Е. Әдемі қолпиятыр қара болсын. Жүш, жүш. Сұ, Аякушты апарға мен де. Суыңда, суыңда алып ал, Аяна. Сұ, мектепке келдік. Бізде погода деген, шан, жел болып жатыр. Біз обычно күзде өстіп, шан болып кетеді. Жүрек қой кеттік. Е, әлі мектеп емес қой, саған просто дайындыққа шақырды. Анау музыка. Сіңілісін мектепке алып келатыр. Айтпақшы, біздің Анелия азанғы ауысымға ауысты. Құдай қаласа азанда оқитын болды. Ура! Екеуі азанда барады, сіңілісіне қарайын дейді, столовыйға апарам дейді. Е, Анелия, новый кроссовкасын киіп алды, сабақ басталмай. Аякушты мектепке тастап кеттік. Апайын да дұрыс танымай, класстастарын да дұрыс танымай, кішкене қобалжып етіп, үндемей отыр ол. Анелия сияқты емес қой енді, бірде ашылып, о, сен кімсің, қалайсың, атыңым деп кетеді. Бүйтіп ұялып отыр да. Қазір келеміз деп кеттік, бір сағаттай болады деді апай, оған дейін біз
Бір-екі магазин көргем инстаграмда соған барып қайтайық. Yeah. Біз базар жаққа келдік. Машинада құр отқан жоқпын. Құр отырған жоқпын. Монтаж жасап отырдым. Видео шығардым Анелян каналына. Монтаж жасадым. Ну, толықтай емес енді, кішкене бастадым монтажды. Мен жұмысым сол ғой. То видео түсіріп жүрем, то монтаж жасап атам, то не видео түсірем деп қарап атам. Или превью істеп жүрем. Тезірек Анеля біреуін үйреніп алса екен, ең болмаса сыртын істеуді ма видеоның. Жасайды, өзі былай жасап жүр ғой, бірақ YouTube-қа салатындай емес та енді бір. Короче, түсіндіңіздер ғой, не айтқым келгенін. Ойбай, бісмилла. Мені месте. Есіқтан бір күшті бөтік көрек. Анеляға осындай, осындай чемперлер көріп атыр. Но пиджак сияқты болып келеткен да, бірақ бір размер кішкентай болып тұр. Ой, Анеля, жеңі кішкентай болып қалды. Мынау дұрыс ау деймін саған. Сабаққа киюге нормально, иә? Ну, мына сумочканы алшы, Анеля. Аякуштың арманындағы сумочкалар ғой. Мынаның бәрін армандайды біздің Аякуш. Мына не деген сумочка? Не салады мынаның ішіне? Ең армандағы мынау ғой. Кішкентай. Жарасады. Жарасады. Бәрі жарасады саған. Анеля бір джемпер алып алды. Қазір енді бір жерге бар. Джинсы шалбар көрсек. Енді қолдың сметаны алуға келдік. Джим дейді нағыз. Тағын жүрсін, мына жерде не бар? Интерфейсі. Интерфейсі. Мындай ішпейсің ба? Әжелер жақсы көретін. Сай жүйіне барса, осындай набатпен шай дайындап береді бізге. Күшті. Анеля сметаны алып алды. Осындай нан алып алды. Бұл нанды деген мақталын күшті қылып келтіріп берді бізге сатушыда тезде. Екі апта, бір апта тұрса да қатпайды. Сүт нан деп 200 теңге. Солайынан жесін ба не? Жемейм, жеп қойдым уже десе. Біреу 200 теңге нанның бағасын айта салайын. Сметанды біз осысын тұрғанын 1200-ге алдық. Аш, балашаға аш. Қайтеміз енді. Қолдары кір-кір боп. Анеля екеуіміз банан алдық, жүзім алдық, сосын алма алдық. Ал үшін помидор алдық. Иә. Біз екеуміз деген үйді ойлап, ой. Анеля. Болды, таптаза болды десе. Ой, олай істеуге болмайды, олай істеуге болмайды. Қазірде біраз жүріп қаппыз. Аякушына апай звондады. Асығып келатырмын. Далаға шықтыңдар. Аякушты алдым. Бізге кітап берді. Осындай. Әкетіп баратырық. Осы жерге дайындалдыңдар ма? Маман күтіп қалды ма? Бір өзің қалып қойдың ба? Маман ұрыстың ба ішіңнен? Біз үйге келдік. Аякушты алып келдік. Сонымен бізде обед. Ал айта беріңдер, не істеп жүрсіңдер? Екеуі мода көрсетті ма, әлде апай-апай ойнады ма, үшім ойнап. Сабақты күтіп жүр, әліппесін оқытып жүр, Анелек деген. Кәдімгідей сабақты сағынып жүр. Бәріңізде сабақты сағынып жүрсіздер ма? Бір күн қалды ма, екі күн қалды ма, деп алған туфлилер ғой. Қызық болып жүр. Ой, достар, мен влогты осы жерде аяқтаймын. Сау болыңыздар, аман болыңыздар. Келесі видеода, ертеңгі или арғынғы влогта кездескенше, сау болыңыздар. Пока-пока. Пока-пока. Ойбай, ана артыңда біреу қарап тұрған сияқты кетті, аяна сенің.